Ал Жамбыл облысында бір отбасының 5 адамы газға уланып, 2-у қайтыс болды. Аман қалғандары Мерке аудандық ауруханасының жансақтау бөліміне жеткізілді. Қазір жағдайлары қалыпты. Уланғандардың арасында 7 жастағы бала бар. Жағдайы тұрақтала сала, санавиация мен облыс орталығындағы балалар ауруханасына ауыстырылды. Қайғылы оқиға табиғи газ бен жанатын пешті дұрыс қолданбағаннан болып отыр. Екі науқас бүгінгі күнгі біреусін Садирова аяжанды состояниесі удовлетворительный болғаннан кейін терапевтический бөлімге ауыстырылды. А Қалмырзаев Нұреддин осы бүгінгі күнгі жан сақтау бөлімінде ем алып отыр. Планда осы стабилизация болғаннан кейін осы науқасты терапия бөлімінде ауыстырылды.